Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін біз шу пирожныйын пісіреміз. Всем доброго времени суток, друзья. Сегодня мы будем готовить такие красивые пирожные шу. Ең алдымен кракелин дайындаймыз. Начнем готовить с кракелина. 100 грамм сары май, 100 грамм сливочного масла, 110 грамм қант, 110 грамм сахара, 100 грамм ұн қосамыз. Добавляем 100 грамм муки. Барлығын қолмен жақсылап араластырамыз. Все тщательно перемешиваем руками. Өз қалауымыз бойынша бояу қосамыз. Добавляем краситель по своему усмотрению. Пергамент қағазын дайындаймыз. Готовим пергаментную бумагу. Кракелинді пергамент қағазына түсіріп, қалыңдығы 2-3 мм қылып жаямыз. Кракелин перекладываем в пергамент и раскатываем толщиной 2-3 мм. Кракелинді мұздатқышқа қойып, қатырып аламыз. Кракелин ставим в морозильник для заморозки. Қайнатпалы қамырымызды дайындаймыз. Готовим заварное тесто. 150 мл су, 150 мл воды, 150 мл сүт, 150 мл молока, 4 грамм тұз, 4 грамма соли, 7 грамм қант, 7 грамм сахара, 135 грамм сары май, 135 грамм сливочного масла. Осы массаны үнемі араластырып тұрып қайнатамыз. Постоянно помешиваем массу, доводим до кипения. Массамыз қайнаған кезде ұн саламыз. Как только масса закипит, вводим муку. 165 грамм ұн, 165 граммов муки. Жылдам араластырып тұрып, қамырымызды 2-3 минут пісіреміз. Тесто завариваем, постоянно помешивая в течение 2-3 минут. Піскен қамырымызды басқа ыдысқа салып, бетін пищевой пленкамен контактты түрде жабамыз. Тесто перекладываем в другую посуду и контактно накрываем пищевой пленкой. Қамырымызды суытамыз. Тесто оставляем для остывания. Кружевной чипс дайындауға кірісеміз. Готовим кружевной чипс. 90 мл су, 90 мл воды, 40 грамм сұйық май, 40 грамм растительного масла. Он грамм ұн, 10 грамм муки. Бояуды өз көзқарасымыз бойынша қосамыз. Краситель добавляем по своему усмотрению. Барлығын біркелкі масса болғанша араластырамыз. Перемешиваем до однородной массы. Ысып тұрған табамызға дайын болған массамызды шамалап құйып, қайнатамыз. В разогретую сковороду частями наливаем нашу массу. Қайнаған кезде майы жан-жаққа қатты шашырайды. Абайлаңыздар, күйіп қалмаңыздар. При жарке чипсов очень сильно брызгает масло. Будьте осторожны, не обожгитесь. Чипсыды майлық қағазға түсіреміз. Готовые чипсы выкладываем на бумажной салфетке. Суыған қайнатпалы қамырымызға 300 грамм жұмыртқа енгіземіз. В остывшее заварное тесто вводим 300 грамм яиц.
Дайын болған қамырымызды кондитерлік қапқа саламыз. Готовое тесто перекладываем в кондитерский мешок. Пергамент қағазы төселген противеньге профитрольдарымызды түсіреміз. Профитрольдардың арасын шамалы ашықтау отырғызу қажет. На противень застелены пергаментной бумагой, отсаживаем профитроли. Енді кракелиннен осылай насатканың көмегімен домалықтап кесіп, профитрольдардың бетіне қойып шығамыз. При помощи насадки с кракелина вырезаем вот такие кругляшки и ложим их на профитроли. Профитрольдарды духовкада 170 градуста 45 минут пісірдім. Профитроли выпекали 45 минут при 170 градусах. Біздің профитрольдарымыз пісті, енді суығанын күтеміз. Наши профитроли испеклись, теперь нужно дождаться их полного остывания. Крем-чиз дайындаймыз. Будем готовить крем-чиз. 200 грамм творожный сыр, 200 грамм творожного сыра, 50 грамм қант ұнтағы, 50 грамм сахарной пудры. «200 мл 33% коллегей, 200 мл сливок жирностью 33%. Профитролидің жоғар жағын пышақпен ақырындап кесеміз. Осторожно срезаем ножиком верхнюю часть профитроли. Ішіне кремді саламыз. Наполняем кремом. Енді профитролидің табанын тесіп, ішіне крем құямыз. Прокалываем дно профитроли и наполняем кремом. Дайын болған шу пирожныйдың бетін кружевной чипспен әрлейміз. Украшаем наши пирожные шу кружевными чипсами. Мінеки достар, бізде өте әдемі және өте дәмді шу пирожные шықты. Друзья, у нас получились очень красивые и очень вкусные пирожные шу. Осындай пирожныйлар кез келген мерекелік дастарханның көркін ашады. Такие пирожные шу украсят любой праздничный стол. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. До встречи в следующем видеорецепте.